үйде болмын ол кезде есік терезем бәрі сықырлап кетті сол қатты қорықтық на пятом этаже это нас трясло просто да было жоқ қорқан жоқпын жер сілкінген кезде дүкір дүкір ете қалды болды сол ешқандай сезім болмады жер еден тықырлап кетті сол кезде жаңағы жоғары қарасам лампочкаларда ойнап тұрды қарасам мен де сол ойлап қалдым жер сілкініп жатыр ма деп сол жер сілкінсе кейін тағы қайтады деп айтқан бірақ келесі қайтпады бірақ сол қорықтыңыз ба өзіңіз енді әдеттегі жағдай ғой алматыға тән жағдай күнде үйреніп қалған жағдай сол қорыққан жоқпын бірақ қорқып қалдым үйде отырғанбыз сол қимылдамай бір жерде отыру керек деп ойлаймын негізі далаға шығу керек үйде болған кезде көп этажды үйлер болса жаңағы тіреуіштердің есіктерінің астына порталардың астына тұру керек біз документтерімізді алып далаға шығып кеттік я встала и сестра говорит не надо вставать нужно сидеть и мы сидели просто пока как сами вот казахи посмыля повторяли и сидели да вставать под дверной косяк под несущие конструкции дома или ну любого здания надо не жерлерге тұру керек балка бар жерлерге сол жерге барып тұра қалдық Ну, не надо паниковать, не надо сразу бежать к выходу, тем более, если это высокие помещения, высокие здания. Если на первом этаже, ну, тоже высокоэтажном здании, ну, как бы опасно. Лучше или под стол спрятаться, или под косяк. Ну, спокойно себя вести и ожидать, будут ли еще толчки. Қатты енді былай шошынып айғайлап өтпеу керек өз-өзін сабырға шақырып шошымау керек ақылмен жұмыс істеу керек деп ойлаймын